Төртінші күн Назарбаев университетінің жандағы құрылыс кранының басында отырған Сандуғаш Серікбаева мен ұйым Жолдаспаеваның балалары аналарымен телефон арқылы тілдеседі. Анашым, жаным, жаурадыңыз ғой. Сізге анаға Алла жар болсын. Университеттің қажеті үшін бұзылатын үйіне лайықты өтемақы талап еткен әйелдердің балалары баспанасын күзетуде. Кәмелетке толмаған балаларға тамақты туыстары тасып жүр. Енді оларды да күзетшілер құрылыстың ортасында қалған үйге жібермей жатыр. Үш күндік тамақ пен питание беріп, заң бойынша беру керек еді. Ол Сандуғаштың өз еркінде еді, қанша күндік акция жасайым дегені. Бұл барлығы заңсыз деп білем. Акиматтардың адамдары бар, барлығы завордың сыртында сен болдың ахраналарын өзінің несі үшін пайдаланып атыр. Ахраниктердің өздері де келіп айтып атыр. Біз не істейміз, біздің амалымыз жоқ. Біздің бастықтың ахрана фирманың лицензиясын алып қоямын деп қорқытып атыр дейді. Әзірге құрылыс кранының басындағыларға ресми орындардан ешкім келмеген. Дәрігер өрт сөндірушілерден бөлек төңіректе көліктерде арнайы жасақта отыр. Қоршаудағы үй тұрғындарының туыстары үкіметтік емес ұйымдардан көмек күткен. Соңғылар бүгін тәуелсіздік сарайында бас қосты. Алайда отандық азаматтық альянс мүшелерін далада қалғалы тұрғандардың жағдайынан гөрі темекі қораптарындағы суреттің тиімділігі алаңдатты. Чуть не сказал Баке. По-моему, так нельзя уже говорить. Слово предоставляется. Здесь же не парламент, здесь же НПО, можно, наверное. Здесь же өзіміздің қазекеңде жылап отырмыз ғой. Рахмет, Баке. Тағы бір қатар үкіметтік емес ұйым өкілдері Астанада азаматтардың құқығын қалай қорғау керектігі туралы семинар өткізді. Алайда кран басындағы азаматтардың құқығы оларды да алаңдата қоймады. Қоғам белсендісі Олан Шәмшет, азаматтық қоғамның өзі азаматтардан осылай теріс айналып отыр дейді. Осы жылдың басты тренді шығар кранға шығып кету деген. Оған амалсыздан барады. Біздің үкіметтік емес ұйымдар осымен айналысу керек. Яғни жаңағы кранды қоршап алу керек па, яғни барып оларға көмек беру керек, билікпен сөйлесу керек, біз былай-былай істейік, келісейік деп. Өйткені ал ертең жаңағы екі жаңағы әйелдер мысалы денсаулығынан кейін мысалы өміріне қауіп келсе не істейді? Ал наразылық білдірген әйелдер әзірге райларынан қайтар емес. Сандуғаш Серікбаеваның өзімен тілдесу мүмкін болмады. Туыстарының айтуынша қос әйел баспана мәселесі шешілмейінше жерге түспейтіндерін жеткізген. Ауа райы болса суытып келеді. Бүгін күндіз Астанада 3 градус жылы болғанымен түнде 5 градусқа дейін суытады. Синоптиктер аптаның аяғында сынап бағанасы минусқа түсуі мүмкін деп болжап отыр.